Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Принц. Қалдан қалай, достар? Бүгін бұл видеода дейтін бізге Бека есімді алып подписчигіміз бізге көмектесетін болады, бізге, яғни буст жасап беретін болады. Сол бусттың арқасында біз дейтін денемізді пытырлатып алып качокқа айналамыз, достар. Сондықтан да видеоны көрмес бұрын төменге «Подписаться» деген қызыл кнопканы басып, каналға тіркелмеген подписчиктеріміз болса, тіркеліп кетеміз. Және де видеоға міндетті түрде де қазір видеоны паузаға қойып, төменге сразу өтіп, лайкты басып, аямай лайкты басып кетеміз, достар. Қараңыздар, достар, Бека дейтін подписчигіміз өте алып, достар. Қазір бізге дейтін бұл буст жасап көмектесетін болады, қараңыздар. Так, Бека, неңді дайын ба? О, тележкаң дайын ба? Қараңыздар, достар, өте алып тренировка жасағанның өзінде өте үлкен, достар. Қараңыздар, біз дейтін өте құмырсқа болып жүрміз ғой қастарында, достар. Былайша айтқанда, қазір мыналарды біз тарта алмаймыз. Бека бізге тележкасын дайындап тұр. Ай, хорош, давай, отырдық. Бека, давай, бас. Мә, достар, қараңыздар, кәдімгідей смело тартып жатыр ғой дейтін. Енді бұл дейтін Бека дейтін смело алып қой, достар. Неге дегенде, алып подписчик болғаннан кейін бұл бұларды смело тартады, достар. Қараңыздар, бізге дейтін смело тасып беріп жатыр. Бізде дейтін 87 мың энергия уже қалтада, достар. Қазір примерно, білмеймін енді, нақтысын білмеймін, 400 мың ба, 300 мың ба, нақтысын білмейміз. О, керемет, достар, бізде дейтін уже 250 мың энергия жиналды, достар. Қазір примерно тағы бір екі рет тасып жүргеннен кейін денемізді пытырлатып тренировка жасайтын боламыз, достар. А, айтпақшы, достар, бізде дейтін 5 перерождение, достар. 5 перерождение деген 5 рет қайтадан бастап күшейіп жатырмыз, достар. Ойлаңыздаршы, перерождение жасаған сайын біз тез дамимыз, себебі перерождениенің қосар несі, пайдасы көп, достар. Так, біз дейтін, Бека, давай уже тарта бер смело. Болды уже, мен барлығын алдым. Давай, тарт, Бека. Ай, хорош! Қараңыздар, достар, бұл жерді смело тартады дейтін, базар жоқ. Бізде дейтін қазір 250 мың энергия, примерно қазір осымен 400 мың энергиядай болып қалады, достар. Так, бізде дейтін уже 450 мың энергия. Ох, ох, мынау дейтін басымды айналдырып жатыр, достар. Мә, базар жоқ, басым айналып кетті, достар. Так, достар, біз қазір, ох, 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 мынау базар жоқ, жаман айналып жатыр, басым айналып кетті, достар. Давайте, достар, түсіп қазір тренировканы жақсылап жасап алайық, себебі құтты қандай құмырсқа болып жүрген маған ұнамайды, достар. Қазір біз дейтін бірінші, о, мынау дейтін түсе алмай жатырмын, достар. Қазір біз дейтін бірінші пет ашып аламыз да, достар. Давайте бірінші пет ашып алайық, одан кейін денемізді жақсылап пытырлатамыз, достар. Қараңыздар, ай, кетті, достар. Ой, хорош дейін деп жатыр едім, болмай қалды, достар. Сегіз мяч дейді, жақсы, ештеңе кетпейді. Давай, тағы кетті, достар. Мә, достар, осы қанды жерде түспейді дейтін. Мә, күштісі түссе, хорош, пожалуйста. Уже үшеу, төртеуі түсіп кеткен ғой мынандайдан, базар жоқ. Мә, неге ой, Бека, сен мен қайда алып кеттің? Базар жоқ, Бека дейтін бізді тележкасына отырғызып, фермаға алып келіп тастады, достар. Мә, қараңыздар, ой, мен дейтін өте алмаймын. Қараңыздар, пищевая зона, зона аркадаға телепорт жасай алмаймын, достар. Мә, ö, Бека, хорош, давай, мені апарып таста зона аркадаға. Мә, е, тележканың үстіне емес, ішіне отырсайшы, приз. Мә, давай, отырдым, тарт, Бека. Ай, хорош! Қазір біз дейтін зона аркадаға өттік. Енді біз дейтін қазір петті аямай аша берейік, достар. Күштісі түске түсемін дегеннен кейін, давай, петті ашайық бірінші, одан кейін тренировка жасаймыз. Бас! Ой, мынау дейтін қанды ішеді. Давай, хотя бы түсші. Мә, достар, давайте тағы басайық. Ай, хорош, достар! Мә, космический захватчики, бұл дейтін өте керемет. О, достар, мә, сегіз мяч дегеннің көк түрі түсті, достар. Мә, керемет! Екеуіне надеть етіп алайық, одан кейін тренировканы басайық. А, жоқ, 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 достар, мынау энергияға жақсы екен, бірақ мынау жақсы, екіде екі тренировка қосады, достар, осы жақсы. Так, қазір біз тренировка жасап алайық. Ай, хорош! Бас тренировканы, принц. Мә, денеміз пытыр пытыр, достар. Хорош, керемет! Так, не дейді? Бека бірдеңе деп жазыпты ғой, достар. Так, касат етші дейді, касат етші дейді. Качать етші деген сөз шығар енді, білмеймін. Качать етші деген сөз шығар. Касат етші деген енді ондай сөз жоқ. Качать етші, тренировка жасашы деген сөз, достар. Қараңыздар, не деген рахат, иә? Подписчигім деген күтіп тұр мені. Қазір мен тренировка жасап болғаннан кейін қайтадан буст жасап беретін болады, достар. Так, достар, қараңыздар, біз дейтін 975 күшке жеткіздік, почти 1000 күш. Давай, Беканың тележкасына отырып кеттік, достар. Давайте, тарт, Бека, хорош! Қараңыздар, достар, бізге дейтін пикачтарды тартып, 600 мың энергия уже қалтада, достар, қараңыздар. Так, тағы да біз айтпақшы. Айтпақшы, достар, қараңыздар, біз гидраны алдық, достар. Мә, базар жоқ, өте алып айдаһарлар, екі басты айдаһар, қараңыздар. Так, о, үш пикаш тағы алдық. Тарт, Бека! Ай, хорош, достар, қараңыздар, достар, қазір біздің қалтамызға қаншама энергия кірейін деп тұр. Почти примерно 2 миллион энергияға жуықтап қалады ау деп есептеп отырмын өзім. Білмеймін енді, қараңыздар, достар, не деген керемет, достар, не деген рахат, достар. 226 мыңнан қосып жатыр, 300 мыңнан қосады. 1 миллион 960 мың энергия қалтада, достар, қараңыздар. Қазір бізде 2 миллион энергияға почти кішкене қалды, достар. А, айтпақшы, достар, қазір біз дейтін 4 миллион энергия, примерно 4 миллион энергия жинап болып, осы жерден пет ашатын боламыз, достар. Өздеріңіз білетіндей, осы замокта петтің бағасы 1 миллион, достар. Сол 1 миллионнан пет ашып, қалған энергияға примерно екі пет ашатын шығармын, достар. Содан соң қалған энергиясына денемізді жақсылап тренировка жасап алып, качок боламыз, достар. Так, қараңыздар, Бека дейтін не деген алып, иә, достар? А, айтпақшы, достар, осы жерге дейін видеоны көрген болсаң, менің каналыма жаңадан келген болсаң, әлі тіркелмеген болсаң, төменде «Подписаться» деген қызыл кнопканы басып, тіркеліп кет. Және де видеоға лайк басып, комментарийге өзіңнің осы ойынды ойнап қанша күшке жеткізгеніңді жаза кет, бауырым. Так, қараңыздар, Бека дейтін тележкасын айналдырып жатыр. О, мә, тележкасына мен жете алмай жатырмын, достар, базар жоқ дейтін. Мына гидралар деген өте ауыр енді, достар, базар жоқ. Отырдық, достар, керемет. Тарт, Бека! Ай, хорош, достар, қараңыздар, пикачтан алып аламыз сразу үш пикач, екі гидра. Тарт! Қараңыздар, достар, бізде қазір 3 миллион энергия, достар. Осымен примерно 4 миллионнан асады, достар, базар жоқ дейтін. Мә, керемет, бізде 4 миллион 500 мың энергия. Давайте біз дейтін кішкене тренировка жасайық, одан кейін барып тұрып екі рет пет ашып, одан кейін тренировканы басайық қалған энергияға, достар. Так, біз дейтін, қараңыздар, Бека дейтін не деген алып біздің қасымызда дейтін. Біз дейтін оның аяқ киімімен бірдейміз, достар. Ойлаңыздаршы, аяқ киіміне де татымаймыз, достар, өте кішкентаймыз, достар. Так, пет ашып алайық. Ай, хорош, давай, кеттік, давай, ашамыз, достар. Аштық. Ай, хорош, достар, ең күштісі түсіп кеткен несін, ә, базар. Давай, хорош. Ой, обелиск, жақсы, естен кетпейді. Біз энергиямызды қатты құрта бермей, қалған энергиямызға тренировкамызды жасайық, достар. Қараңыздар, екеуін налить етіп аламыз, одан кейін тренировканы басамыз ғой. Короче, достар, примерно бір 4000 энергияға немесе, ой, 4000 күшке немесе 3000 күшке жетіп қалар, достар. Денеміз пытыр пытыр, не деген рахат мынау дейтін. Мә, уах, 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 не деген рахат! Денеміз пытырлап жатыр, достар. Денемізбен бірге өзіміздің гантеліміз де өсіп жатыр, достар, базар жоқ дейтін. Мына екі басты міне, достар, қараңыздар, достар, өте керемет. Тренировка жасап болғаннан кейін Бека бізді тележкасымен күтіп алды. Бізде дейтін 2900 күш. Бағана мен дейтін 4000 күш немесе 3000 күш деп айтып едім ғой, достар. Сол почти 3000 күшке жеткізіп, достар. Қараңыздар, смело лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар, міндетті түрде лайк басыңдар. Айдаһардың үстіне айдаһар мініп алған, базар жоқ. 382 мыңнан қосып жатыр, достар, базар жоқ. Бағана 300 мыңнан қосып жатыр еді ғой, достар, естеріңізде ма? Біз пет алғаннан кейін 82 мың күшті қосып берді, достар, базар жоқ. Так, біз екі гидраны алып алдық. Давай, Бекаттан, жақындат тележкаңды, давай. Отырып алдық, достар. Мә, опырып отырып алдық, достар, қараңыздар, керемет. Давайте смело, қараңыздар, смело күш, энергия жинап жатырмыз. Сол энергияға қазір қайтадан денемізді пытырлатып, тренировка жасайтын боламыз, достар. Мә, базар жоқ, не деген рахат мынадан! Мен дейтін кәдімгідей рахат алып жатырмын, достар, өте керемет екен, достар. Мә, базар жоқ. Так, қараңыздар, достар, уже дейтін бізде үш пикач алдым, екі гидра алдым. Бека, давай! О, Бека, давай, тележкаңды жақындат. Ай, хорош, отырдым, достар. Давай, тарт, Бека! Мә, достар, керемет, қараңыздар, достар. Бека, саған ауыр екенін білем, бірақ саған үлкен рахмет, достар. Содан соң, достар, комментарийге «Бека топ топ» деп жазып кетейік, достар. «Бека топ топ» деп жазып кетейік. Осындай подписчигім барына мен қуанамын, достар. Өте керемет подписчик, өте ақ көңіл, маған қаншама көмегі тиіп жатыр, достар. Қараңыздар, біз дейтін базар жоқ, тележкаға отырдық. Давай, о, Бека, мә, тележканы жақындат. Хорош, отырдым. Мә, мынау дейтін неге секіріп кетіп отыр, достар? Базар жоқ. Давай, екі, үш пикашты мынау былай ақ ала салуға болады екен ғой, достар. Давай, жақындат. Тележканы жақындат, Бека. Так, тележкасы жақындат. Давай, осыны тасып болғаннан кейін мә, бір тренировка басып алайық, достар. Давайте. Ай, хорош, отырдым, Бека, давай, тарт. Мә, достар, керемет енді, базарлық өте керемет. Отырғанымызды қараңыздар, достар, керемет. 300 мыңнан қосып жатыр, қосып жатыр. Бізде дейтін 4 миллион энергия, достар. Қазір тренировкамызды басып алайық, достар, қараңыздар. 4 миллион энергияға тренировка. Сіздердің құрметтеріңізге 2 х тренировкадан басам, достар. Бұл жерде 10 очкодан қосады, достар. Кетті, достар. Базар, достар, қараңыздар, біз дейтін 4170 күш жинадық, достар. Бека, Бека, тележкаңды жақындат. Мә, достар, Бекада пинг болып жатыр, достар, сеті қатып жатыр, достар. Мә, не істейміз енді, достар? Мыналар маған өте қатты ауыр, сондықтан да мен бұларды тастайын, достар, қой құрсын. Бұлар өте ауыр, белімізді ауыртады, достар. Бұларды тастап, фермаға барып көрейік, достар. Фермада мен, может, бұл жақта барлығын тарта алуым мүмкін, достар. 4000 күшпен барлығын тарта алу мүмкін, қараңыздар, достар. Базарлық керемет, достар. Мә, мыналарды примерно барлығын смело тартып жатырмыз, достар. Зәулім зәулім тракторларды тартып, мә, достар. Ана естеріңізде ма музыка, достар? «По полям, по полям» дейтін музыка естеріңізде ма? «Синий трактор» дейтін, сол синий трактор ғой мынау дейтін. Базар. Так, Бека бізге келіп қарап тұр, енді естен кетпейді. Бека, өзің күшейе бер, Бека. Так, біз дейтін қазір өзіміз осы жерде күшейіп, қазір, достар, давайте пет ашамыз, достар. Давайте смело пет ашайық, достар. Так, қараңыздар, мына есікті мен дейтін аша алмай тұрмын бағанадан бері. Басқа подписчиктерім де, Бека деген подписчигім де маған көмектесуге тырысып жатыр, бірақ мен аша алмай жатырмын, достар. Өте ауыр есік екен, достар. Қараңыздар, кішкене қалды, достар, кішкене. Давай, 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 тағы. Ай, хорош, достар, ашылды, есік ашылды, достар. Бастық, давайте тағы пет ашамыз, достар. Бә, достар, керемет, сразу паук түсіп кетті, достар. Базар жоқ. Не деген керемет мынау дейтін, не деген сәттілік, достар. Давайте надеть ете алайық, 80 мың энергиядан қосады, достар. Мә, базар жоқ. Давайте фермаға барып, қазір тағы да энергия жинап, тағы бір пет ашамыз, достар. Немесе энергия жинай салайық, достар. Так, достар, айтпақшы, каналға жаңадан келіп отқан подписчиктерім болса, төменде «Подписаться» деген қызыл кнопканы басып, тіркеліп кетейік. Және де видеоға лайк басып кетуді ұмытпаңыздар, достар. Содан соң осы ойынды ойнаған болсаңыздар, өздеріңіздің күштеріңізді, өздеріңіздің қанша перерождениеге жеткізгендеріңізді жаза кетіңіздер, достар. Содан соң менімен бірге ойнағыларыңыз келсе, маған дружба тастап, өздеріңіз комментарийге аттарыңызды жаза кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар, достар.